Елордадағы Сәкен Сейфуллин атындағы номер 80-ші мектеп гимназиясының өзінде биылғы жазғы лагерде демалуға 300-дей оқушы ниет білдірген. Ондағы бүлдіршіндердің таңертеңгі 9-дан түскі 2-ге дейінгі уақыты арнайы бекітілген жоспар аясында өтеді. 9 ай бойы бар назары сабақта болған мектеп оқушыларының босаңсып, тынығатын сәті де алыс емес. Жазғы демалыста балалар уақытының тиімді де пайдалы өтуі әр ата-ана үшін маңызды. Ал мектеп жанындағы жазғы лагерлер аталған мәселеде тығырықтан шығар бірден бір жол. Лагерінде әр күні әр түрлі іс-шаралармен жоспарланған. Лагерге 15-ке жуық мұғалім қамтылып отыр. Ішінде музыка пәнінің мұғалімдері, ағылшын пәнінің мұғалімдері, дене шынықтыру пәнінің мұғалімдері қамтылған. Және де бұл жердегі тағы бір ерекшелік, мысалы музыка пәнінің бойынша домбырамен академиялық вокал деген бар, соған оқушылар тегін қамтылады. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі балалардың құқықтарын қорғау комитеті мектеп жанындағы жазғы сауықтыру лагеріне көп балалы отбасылардың тегін жолдама алуын қамтамасыз етеді. Ол үшін білім беру ұйымының бірінші басшысының атына өтініш жазу керек. Ал тегін жолдама... Мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек алуға құқығы бар отбасылардан шыққан. Жан басына шаққандағы табысы ең төменгі күнкөріс деңгейінің шамасынан төмен отбасының. Төтенше жағдайлардың салдарынан шұғыл жәрдемді талап ететін отбасылардан шыққан. Мектептің қамқоршылық кеңесі анықтайтын өзге де санаттағы білім алушылар мен тәрбиеленушілеріне беріледі. Елдегі төтенше жағдайлар мен карантиндік талаптарға сәйкес енгізілген шектеулердің салдарынан соңғы 2 жылда мектеп жанындағы жазғы лагерлердің жұмысы да бәсеңсіп қалғаны мәлім. Ал биылғы жылы шаруасы қыза түскен сауықтыру орталықтарында тынықсы келгендер өте көп. Мен биыл жазғы лагерге бірінші рет қатысқалы отырмын. Жазғы лагерде біз музейге, бассейнге, ойын сауық жерлерге барамыз. Лагерде қызық болады деген сенімдемін. Біздің сыныптан 8 оқушы лагерге қатысады. Лагерден жақсы көңіл күймен мектепке ораламыз. Жазғы лагерлерде балалардың қауіпсіздігі басты назарда. Ол үшін арнайы нұсқаушылар бекітілген. Бүлдіршіндердің белгіленген уақыт аралығында уақыттарын көңілді әрі пайдалы өткізіп қана қоймай, аман есен болуы да ұстаздардың бір міндеті. Санасы сергіп, денсаулығы ширап қайтқан шәкірттердің білімге деген ынта ықыласы да жоғары болары анық.